Мәдениет пен руханилық қоғамды біріктіреді. Ал мәдениет өнерден, тарихи мұрадан, дәстүр мен тілден нәр алатын аса маңызды сала. Нұр Отан партиясының саяси доктринасында осы мәселелер айқын көрсетілген. Партия әрқашан қоғамымыздың бірегейлігін айқындайтын рухани және мәдени құндылықтарды сақтап, оны нығайтуға атсалысып келеді. Руханият пен мәдениет ұлтты біріктіреді. Мәдениетке сан алуан өнер атаулының жиынтығы ғана деп қарамау керек. Ол біздің ана тілімізде, ата дәстүрімізде, тарихи мұрамызда, тіпті біздің белгі таңбаларымызда да тұнып тұр. Сондықтан мемлекеттік тіл ел бірлігі мен рухани тұтастықтың негізгі факторы болуы тиіс. Мәртебесін бағын ашсақ тіліміздің бір мақсатымыз орындалды дер едік. Прокуратура органдарының қызметкерлері арасында қазақ тілінен байқау өтті. Астана мен еліміздің әр өңірінен келген осы саладағы өзге ұлт өкілдері мемлекеттік тілді қаншалықты меңгергендіктерін көрсетті. Менің ұлтым өзбек. Мен қазақ тіліні мектеп жасынан меңгердім. Көп кітаптарды оқыдым. Жолдастарыммен қазіргі кезде әріптестермен қазақ тілінде сөйлесемін. Қиын емес, менің ұлтым орыс, мен бүкіл қазақша сөйлесе алмаймын, алайда жай сөйлемдер айта аламын. Құқық саласында құжаттар 1992 жылдан бастап қазақшалана бастады. Десе де кейбір құқықтық терминдер аудармасын әлі де нақтылау қажет. Осы тұрғыдан алғанда мұндай байқаулардың берері мол дейді мамандар. Бізде қазақ тілінде орындалып жатыр. Бүкіл қазір 90% құжаттың барлығы қазақ тілінде жазылады. Мемлекеттік қызметкерлер, біздің прокуратура прокурорларының барлығы қазақ тілінде жауап береді, қазақ тілінде орындайды, қазақ тілінде қылмыстық және азаматтық істер жүреді. Байқауда орыс, өзбек, әзербайжан, грузин барлығы 17 команда 4 сайыс бойынша бақ сынады. Олар өздерінің шешендік сөйлеу шеберлігін, мақал мәтел, Абайдың қара сөздерін мәнерлеп айтудан сынға түсті. Қазақ тіліне судай өзге ұлт өкілдерінің мемлекеттік тілді шебер меңгеруі өз еліне деген сүйіспеншілігінің нақты көрінісі болса керек. Тілі бірдің тілегі бір деген осы. Сәуле Алдамұратқызы, Айдын Нұрғалиев, Қазақстан ұлттық арнасы.